Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен, дүбірлі дүйсенбі Маңғыстау арнасының эфирінде түскі тақырып хабары. Бүгін біз осы аптада келі Маңғыстау жерінде үлкен мереке болады. Біздің абыз ақын Әбіш Кекілбайұлының 80 жылдығы аясында өтетін үлкен іс-шаралар бар. Соған байланысты бүгінгі хабарымызды арнап отырмыз. Жалпылама Әбіш әлемі бірінші халықаралық фестиваль туралы әңгіме өрбітетін боламыз. Студиямыздың құрметті қонақтары Нұрнияз Мұқанов ағамыз, Нұрмұхан Жантурин атындағы облыстық музыкалық драма театрының директоры және де Медіғат Өмірәлиев ағамыз дәл осы театрдың әртісі. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Енді көптен күткен шара, абыз ақынның осы келі Маңғыстау жеріндегі жалпылама алты алашқа мәлім біздің Әбіш Кекілбайұлының 80 жылдығы. Бұл фестивальдің жалпылама, бұл шараның дайындығы бір жыл бұрын басталған шығар. Жоспар бекітілгенде. Қазір аға, санаулы күндер қалды. Әзірлік жұмыстар қалай өрбіп жатыр. Фестивальдің ашылу салтанаты қай жерде қашан болады? Сол туралы айтты. Енді шында да абыз ағамыз атақты белгілі тек Қазақстан емес, дүниежүзіне белгілі жазушы Әбіш ағамыздың 80 жылдық мерейтойын дайындалу ертеректен басталып кетті, шынын айту керек. Соның ішінде жаңа өзіңіз айтып атқан халықаралық дәрежеде үлкен театр фестивалін өткізу жоспарлануда. Ол театрдың өзін тек өткізгенде фестивальді өткізе салу деген оп-оңай жұмыс емес. 7-8 ел, біздің Қазақстанды қосқанда 8 елден қонақтар келіп, өздерінің өнерін көрсетеді. Оларға сол алдырын, жаңа тойбаларда сауын айтады дейтін бар ғой. Сол сияқты оларға алдырын айтасың, кім келеді, кім келмейді, барлық бүткіл осы театр бар деген алыс шетел елдерге сауын айтасың, сосын олар өздерінің мүмкіндігіне қарап, өздерінің зайып жаңағы өз сұраныстарын береді. Сол сұраныстарды қарап, іріктеп, барып, сол фестивальға солар шақырамыз. Ал енді Әбіш ағаның тек 80 жылдық мерейтойын тойлау бағытында тек қана фестиваль емес, үлкен-үлкен республикалық дәрежедегі үлкен шаралар өтілет деп жоспарлануда. Ең бірінші үлкен өткізілетін шара Әбіш ағаның атындағы Кекілбай атындағы облыстық өлкетану мұражайының ашылуы. Оның алдына Әбіш ағаның үлкен ескерткіш орнатылды. Соның ашылуы болады. Ол 10 күні сағат 4-тен басталады. Ал одан кейін үлкен жаңағы Әбіш ағаның торқалы тойының үлкен жаңағы салтанатты жиналысы ол сағат 6-да басталады. Абай мәдениет сарайында. Содан кейін ертеңіне әдебиет, мәдениет қызметкерлерінің үлкен конгресі болады деп күтілуде. Содан кейін мынау бүткіл Қазақстанның ардагерлер кеңесінің кеңейтілген отырысы осы Маңғыстау облысында болады деп күтілуде. Содан әрі қарата анау Әбікеннің туған жері өзінің ата бабаларының жатқан жері Қамысбайға, сосын аянаға тәуету, ондыға барып мешіт ашу, тағы сол сияқты әрі жұмыстар болады. Содан кейін шетпеге бағдарлама жүреді. Ал 11 күні жаңағы айтқан ардагерлер кеңесінен өтіп болған кейін 11-ді теңіз жағалауында үлкен амфитеатрда 18:00-де театр фестивалінің ашылуы. Театр фестиваліне қазір жаңа айттым, Қазақстанмен қосқанда 8 елден қонақтарымыз келеді. Үлкен өздерінің қойылыммен келу күтілуде. Тәжікстан, Түркия, сосын жерде Түркменстан, Грузия, Өзбекстан, Иран, Армения. Осында елдерден қонақтар күтілуде. Осын мұна ұқсаған бағдарламасы
бұл жер-жерде көгілдір экран арқылы, баспасөз құралы арқылы таратылуда. Мен ойлайым, мынау бүткіл Маңғыстаудың Ақтау қаласының тұрғындары түгелдей бұл бағдарламамен таныс деп. Бұл енді қазір театрдың ғимаратының алдында да ілулі, енді келетін қонақтардың енді жаңа айттық қой, тек қана фестивальдің ашылуы менен бітпейді, жабылуы 15-не болады, оның ортасында мына келген 10 театр өзінің өнерін көрсетеді. Қазақстаннан Әуезов атындағы академиялық драма театры келеді, сосын Павлодар облыстық театры келеді. Және біздің Маңғыстау облыстық Жантурин атындағы музыкалық драма театры өзінің өнерін көрсетеді деп күтілуде. Ал енді Нұрнияз аға, мына алыс жақын шетелден көршілеріміз келеді Құдай қаласа. Жаңа Армения, Грузия деп айтып өттіңіз. Жалпы енді түркі тілдес мына Түркіменстаннан, Өзбекстаннан келетін ағайындардың тілі бізге таныс енді. Білеміз. Ал мына Грузия, Армениядан келетін қонақтарымыз өздерінің тілінде қойылады ма? Өздерінің тілінде ойнайды. Бірақ жаңағы перевод аударма болады. Телевизор арқылы немесе құлаққа кетін жаңа наушник деп айтамыз ғой. Сол арқылы орысша перевод болады. Ал енді жаңағы теңіз жағалауында болатын ашылу салтанатында олар да бір-бірден өзінің өнерлерін көрсетіп ашылу салтанатына өзінің өнерімен атсалысатын болады. Ал енді жабылуы 15 күні кешке сағат 7-те деп күтілуде, ол мынау облыстық музыкалық драма театрының үлкен залында өтеді. Ал енді келетін қонақтарды айтатын болсақ, енді Әбекеңе келетін қонақтар мына самолетпен арнайы ұшақпен келетін болады. Алматы, Астана жерінен олар енді олардың ішінде үлкен-үлкен тұлға, жазушылар, өнер қайраткерлері, мына Әбіш ағаның жанұялық достары, Әбіш ағаның өзінің жанұясы болады. Сонымен бірге мынау енді фестиваль болғаннан кейін оларда қазылар алқасы болады. Қазылар алқасының бұл Әбіш әлемі фестивалі бізде екінші рет өтейін деп жатыр. Бұрында республикалық дәрежеде өтсе, биыл халықаралық дәрежеде. Бұл фестиваль облыс әкімінің шешімімен, мәслихаттың шешімімен екі жылда бір рет болады деп бұрын екі жыл бұрын қабылданған болады құпты. Бұл енді фестиваль сол қабылданған шешімде төрағасы фестивальдің Әсенәлі Әшім қазылар алқасының төрағасы болады деп жазылған болады. Соған байланысты сол қазылар алқасының төрағасы сол Әсенәлі Әшім ағамыз өзгермейді. Мына сонымен бірге мынау Исрапул Исрапил дейтін бір мынау Бакуден біздің әріптесіміз бар. Ол мынау өнер ғылымының докторы, халықаралық дәрежедегі театр сыншысы, мына ұлттық Әзербайжанның Бакудегі ұлттық театрының көркемдік жетекшісі, директоры қызметін атқарған үлкен тұлға сол жігіт болады. Ал енді жаңағы айтқан Әсенәлі Әшім ағамызды білмейтін қазақ жоқ. Әрине. Бұл жаңа халық әртісі, Қазақстанның халық әртісі, кәдімгі еңбек ері Қазақстандағы өнердің саласындағы алғашқы бір. Сосын жерде мынау Сердеш Қажымұрат дейтін ағаларыңды білесіңдер, кино актері белгілі, Орал қаласынан мына Майлиннің шығармаларын ең бірінші сахналап көгілдір экран театрда берген адам. Сонымен бірге мынау
Еркін Жуасбек деген. Мына өнер ғылымының кандидаты, мына Мүсірепов атындағы Жасөспірім театрының, балдар мен жасөспірімдер театрының көркемдік жетекшісі. Сосын үлкен Өтеуіл деген Қазақстанға еңбек сіңген қайраткер әртісті білесіңдер. Білеміз. Әділ Ахметов дейтін азаматты әртістерді мемлекеттік сыйлықтың лауреаты. Мұнарда екі мемлекеттік сыйлықтың лауреаты жаста болса мына Сердеш пенен осы Әділ. Бұл кісілер жаңағы қазылар алқасының мүшелері. Мүшелері. Сонымен бірге мынау бүгінгі қонағымыз менімен бірге келіп жатқан Дарын сыйлығының лауреаты Медғат Өмірәлиев те сол қазылар алқасының мүшесі. Бәрекелді. Кеше мына Медғатты құттықтап қоюларыңызға болады. Әрине. Қазір өзінен сұхбат алыңыздар қалай болады деп. Әрине, бұл жүлде туралы да бізде естідік, көрдік. Медғат мынау Семей қаласында өткен Әмина Өмірзақованың 80 жылдығына арналған республикалық театр қызметкерлерінің, қайраткерлерінің фестивалінде ең үздік ер адам бейнесін жеңіп алған азамат. Мысалы үшін 12 театр қатысты, соның 12 театрдан 25 адамның есептегенде ол 12 театрынан 300-дей адам қатысты. Әртіс. 300 әртістің енді сол 40%-ы ер адам дегенде де 120 ер адам ғой. Өрелсем деген. Сол 120 ер адамның ішіндегі ең үздік ер адам бейнесін жеңіп алған мынау Медғат Өмірәлиев. Бұл жаңағы біздің Әлиханның аманаты қойылымында Әлиханның басты рөлін сомдады. Ал енді алаш азаматтарының ең бірінші астанасы сол Семей қаласы болғаны белгілі. Әрине. Ал Медғатжан, сіз аға барлығын айтып тастадыңыз. Медғат ағаның айтатындай. Әрине, жүлдеңіз құтты болсын. Енді қандай маман қай салада болмасын, үздіктер қатарынан көрінген қалайды ғой. Ол үшін әрине тынымсыз еңбек керек, үздіксіз ізденіс керек. Енді осы жүлдеңіз туралы енді Нұрнияз ағамыз жалпы басқасын айтып өтті. Әу баста сіздің бұл сыйлықты алатыныңыз белгілі болды ма өзіңізге? Жоқ. Әрине, енді қандай да бір актер болса фестивальге кеткен кезде бір ырымдайды ғой. Өзінің арманы осындай бір жүлделі театрымыз барғанда да құр қайтпай бір жүлдемен қайтса екен деп. Сондай бір арман болды әйтеуір бір жүлдемен қайтсақ деген. Бірақ дәл осындай марапатқа ие боламын деп ойлаған жоқпын. Бұл енді жаңа айтып жатыр ғой Нұрнияз ағамыз. Медғаттың жеңісі деп жоқ, бұл мен емес, біздің Жадорин театрымыздың ұжымымыздың жеңісі. Ол яғни ол Әлиханның аманатында менің ғана еңбегім емес, ол жан жағымда менің әріптестерім жұмыла көтеріп көтерген жүк жеңіл демекші, сол жұмыла көтеріліп сол қойған спектакльдің алып жатқан жеңісіміз деп есептеймін. Жаңа айтып өткендей Нұрнияз ағамыз 12 театрдан қатысты, соның ішінен осы жүлде бізге бұйырды. Оған көп-көп рахмет айтам. Ол енді жаңағы өнерді айтады ғой, 1% талант 99% еңбек демек. Әрине. Бұл жалғыз менің еңбегім емес, әріптестерімді еңбегі. Түсінікті. Енді мына Әбіш Кекілбайұлын айтып жатырмыз ғой, заманымыздың заңғар тұлғасы. Ол туралы кімге болса да жалпы сөз қозғау оңайға соқпайтынына Қуаныш Сұлтанов ағамыз жазған. Расында мына Құдай қаласа ертең болатын фестивальде сіз енді қазылар алқасының мүшесісіз. Біздің Нұрмұхан Жантөрин атындағы облыстық драма театры қандай қойылымды ұсынады? Біздің ұжым Әбіш Кекілбайұлының күйші деген қойылымын қоятын боламыз. Бұйырса, мынау енді жаңағы әділ қазылар деп жатсыздар. Менің еңбек барысындағы бірінші тәжірибеміз. Бұйырса, дебют екен ғой. Дебютіміз. Алдында Нұрнияз ағамызды осылай жүреге сен ұсынсақ, сен болсаң деп сөйтіп, басында кішкене жасқаншақтадым. Соның кейін оны да көрейік, бәрі сөйтіп басталады ғой деп жатырмыз. Енді Алла бұйырса, осы фестивальде бірінші рет бісміллә деп әділ қазылық мүшесі болатын боламыз.
Ал энди мына заңгар жазуучунун чыгармаларына келгенде, аны сахналоодо кандай кыйындыктар бар? Балким, мәтин жаттауда, көрүмөнгө жеткизүүдө. Арине Әбіш атамыздын чыгармасында башка чыгармаларга караганда сөз жага өтө ауырлоо болот. Мына бизде осыган дейин Абылай ханды да койдук, Шыңырауды койдук. Сол кезде көбүбүз сал жагага сөз жагына келгенде кичкене кыйындыгы бар. Башка чыгармаларга караганда бирден жаттала коймойт. Кичкене кыйындау болуп жатталатын сондой кыйындыгы бар. Энди ошондой иштеңе жок. Анын баарынан өттүк. Буюрса сол осы Әбіш Әлемі фестивалінде Алла қаласа біздің ұжымымыздың Жантөрин театрымыздың күйші шығармасын қоямыз. Келіп көресіздер деген үміттеміз. Рахмет. Аға, бір минут себебі хабарлассаң көрермен бар екен. Содан соң сіз жалғастырарсыз. Қайырлы күн. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Баршаға. Мінекей Медалат аға мен Нұрнияз аға келіп отырған қонаққа студияға қош келдіңіз деймін. Жеңіс туралы айтып жатырсыз, жетістіктер туралы айтып жатырсыз, баршаға құтты болсын. Мына енді жаңағы естіп жатырмыз, Әбіш Кекілбаевтың жаңағы 80 жылдығына арналған бірінші халықаралық фестиваль өтіп жатыр екен. Алдағы уақытта сол қандай қойылымдар болады, осымен бөліссеңіз, жалпы көрерменді не күтеді, осы турасында толығырақ айтып берсеңіз. Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Бұл енді театр жанашырлары біз тұрақты көрермен бол театрда болашақ не болатындығын қызықтыратын болса, мұндай көрермендер бізге керек, ол бізді қуантады. Мына Медіғат жаңа айтып жатыр ғой, күй Әбіштің күй шығармасымен деп. Біз сонымен қатар тағы да осы фестивальдің аясында Әбіштің екі шығармасын қойып отырмыз. Екеуінің де премьерасы өткен жоқ әлі. Әлі өткен жоқ, алғаш рет тұсау кесілді. Кеше Әбіштің бір шөкім бұлт дейтін шығармасыменен біздің театрымыздың тарихында қазақша моноспектакль деген болады. Сол бір адам ғана ойнайды, бірнеше адамның рөлінде сол шығарманы насихаттап, сол шығарманы түгелдей ашуға тырысады. Бірақ адам ойнайды. Сол енді соны кеше Қазақстан мәдениетінің үздік қызметкері Айнұр Әбенова деген актрисамыз ойнап шықты. Кеше сол спектакльді қабылдадық. Күй шығармасын амандық болса ертең қабылдаймыз. Ал енді уақыттың тығыздығы дейтін бар ғой. Соған байланысты біздер оны театрда әлі осы маусымын аша алған жоқпыз. Фестиваль өткеннен кейін осы екі қойылыммен театрдың маусымын да ашамыз. Биыл Абайдың жылы екені белгілі. Соған байланысты мынау Абай деген шығарманы сахналаймыз ба деп ойлаймыз. Содан кейін осы мынау үлкен бір классиктердің шығармалары. Сосын жерде біздің енді жаңағы театрымыз облыста жалғыз жер болғаннан кейін біздер мынау орыс көрермендерін де қамтимыз, сосын балалар көрермендерін де қамтимыз. Екі балалардың шығармасын сахналаймыз деп жоспарлап отырмыз. Сосын жерде тағы да бір орыс көрермендеріміз үшін орыс тілді бір шығарманы сахналаймыз ба деп сондай жоспарымыз бар. Ал енді мынау жаңа айттым ғой, облыста жалғыз театр болғаннан кейін ол тек қана Ақтау қаласында емес, біздер мынау облыстың аудан қалаларында, елді мекендерінде, сонан мұнайшылардың арасында Қаражанбас қаламқас соларға да гастрольдік сапармен өзімізді өнерімізді таныстыра жүреміз. Ол жөнінде де жоспарларымыз бар. Бәрекелді. Осыдан кейін, осы фестивальдан кейін
іле шала. Мына бил Асанәлі ағамыз Астана қаласында, Алматы қаласында жастар театры ашылғаны белгілі, сол театрдың гастролі болады. Содан кейін мына Армения театры келіп өте қызығушылық білдіруде, оның представителі келді. Сол Армения театры әрқарта гастроль жалғастырсақ деп сұрғаны бұдыр. Ол да біздің жоспарымызда. Ал енді мына көгілдір экранды пайдалана отырып, сіздердің уақыттарын тапшылы екенін пайдалана отырып, біле отырып, мына бүткіл бүгінгі қызығып қарап жатырған көрермендерді мына театр фестивалінің ашылуыменен әрбір театрдың қойылған қойылымына келулерін сұраймын, және оған есік ашық. Міне осы жерде әңгіме аға, уақыттары белгілі ма, сосын кіру ақылы бола ма, тегін бола ма деп сұрап жатыр. Фестиваль болғаннан кейін кіру тегін. Мына біздер шетелдерге, бірнеше шетелдерге шықтық. Қазақтың қонақ жайлығы деген осы ғой. Мына келген фестиваль келгендердің бірде біреуінен біздер ақша алмаймыз көрерменнен. Ал енді біздер осы соңғы барғанымыз осы біздің Беларусия Могилев дегенге халықаралық дәрежедегі бір үлкен фестивальға бардық шаңырауменен. Олар барлық кіретін тек жюриден басқасының барлығын ақылы. Ақылы. Енді біз оғанда келетін шығармыз. Оғанда келетін шығармыз. Осы фестивальдің тұсында да ұсыныс болған. Мына бірнеше ретті, бірнеше қатарды. Бір 6-7 қатарды ақылы қылайық. Бұл деп. Бұл оғанда облыс әкімі бұған фестивальға арнайы қаражат қараған, сондықтан оны біздер ақылы қылуды бір жолы жөн көрмей отырмыз. Ал бірағында фестивальдің аясында бізде жылда бір рет бір фестиваль болатын білесіздер ғой, халықаралық дәрежеде. Мынау әбіш әлемі бірінші рет болатын болса, енді Каспий жағалау елдерінің халықаралық фестивалі келесі жылы үшінші рет болады. Бұл мұндай халықаралық дәрежедегі фестивальді Астана мен Алматының өзі жылына бір рет өткізем өткізбей ме? Біздер облыстардағы халықаралық дәрежедегі фестивальді жылда өткізетін жалғыз дүйірушім біз. Нақтан кершілік емес. Біздің мынау географиялық отырған орнымызда соған реті келеді. Екінші мына екінші жылы әбішті біз насихаттамағанда кім насихат дейміз? Әрине. Медғат Өмірәлиевтен, мына Медғат біздің белгілі актерімізден сұрап жатсыз ғой, әбіштің шығармаларын сонда оңай ма, тілі қалай, қандай қиындықтары бар деп. Әбіштің өзінің театрға арнап жазған шығармасы бірақ дүйір Абылай хан. Мысал үшін біздердің репертуарымызда қазір әбіштің 5 шығармасы бар деп айтуға болады. Мына жерде аға, сіздің осы әңгімеңізге байланысты көрерменнен сұрақ кетті. Мысалы әбіш ағамыздың шыңырауын көріп жүрміз, кеше де мінекей құдай қаласа көрерменге жол тартады дейді. Ең үлкен туындысы тарихи туынды Елең алаңы Үркер. Бұл болашақта жоспарда бар ма осыны сахналау? Мына біздің аңыздың ақыры дейтін бар. Аңыздың ақыры деп осылып әбіштің үлкен шығармасы ғой. Солардың бірі. Сол аңыздың ақырында біздер сахналадық. Енді уақыт өткен сайын осы аңыздың ақырын кеше бүгінгі күй деген шығармада да сол аңыздың ақырынан бір үзінді болады. Негізінен шығарманың күйдегі шығарманың желісі өнердің қай уақытта да өнер адамының өнердің жоғары бағаланатындығы, оның халықтың арасындағы дәрежесінің биіктігі, оған деген халықтың сүйіспеншілігі, оған деген елдің қызығушылығы осы сәулетшіменен күйшінің өнерінен көрсетіледі дерден кейде. Анау аңыздың ақыры дейтін шығармасында қойдық. Ал сосын жерде мына мәңгүрт дейтін сөзді ең бірінші осы бүткіл дүниежүзіне алып келген әбіш ағамыменен Шыңғыс Айтматов екенін белгілі. Солардың шығармасынан қойылған мәңгүрт деген спектакліміз бар.
спектакліміз бар. Ол да қазір біздің театрымызда жүріп жатыр. Ол Әбекеңнің Арғарата Тасбақаның шөбі дейтін бір шығармасын моно спектакль қылып ер адамдар қояма деп отырмыз. Бір актерымыз. Ол енді қазір қай актерге тапсырғанымызды айтпай ақ қояйын. Әзірге тосын дайындық үстінде тосын сый болсын. Мына Медғат оны жақсы біледі кім екендігін. Әбіш ағамыздың енді жаңағы Әбіш әлемі фестивалі болғаннан кейін Әбіштің аудармасы көп Әбекеңнің. Мына Шекспирдің бірнеше шығармасын аударған. Иә. Ұлы классиктердің бірнеше шығармасын аударған. Сондықтан біздің енді болашақтағы бұл жолы барлығы бірдей алып келе алмады. Орысша аударылғандары кемде-кем кейбіреулерінің қолы жете кірмейді. Келесі өткізілетін екінші фестивальда міндетті түрде тек қана Әбіш ағаның аудармасы менен Әбіш ағаның шығармаларын тартуға шамамыз келгенше сондай бір жоспар бар. Белгілі бір условия дегенді алдымен шарт қоямыз. Керемет, жоспарыңыз енді дәл қазір көгілдір экраннан осы театрда шығармалардың сахналауын жақсы көретін көпшілік көрермен көріп қуанып отыр деп ойлаймын. Енді Медғат аға, бүгін негізгі енді Нұрнияз ағамыз екеуіңіз студияға келгесін көпшілік ойда болды. Ертеңгі алдағы осы біздің облыстық драма театры ұсынатын шығармаларда сіз басты рөлді сомдайсыз деп. Бірақ сіз қазылар алқасының бірі боласыз. Ал енді өзіңіздің әріптестеріңізге баға беру қиынға соқпай ма? Ертеңгі сөзін айтпақшы, күй шығармасында басты рөлді кім сомдайды? Оны айтуға бола ма? Басты рөлді айта берейін бе? Айта берейін. Көрерменге кішкене тосын сый болсын деп атырдық қой. Басты рөлді Ислам деген жігіт былтыр келген болатын. Сол жігіт ойнайды. Түркменді. Түркменнің дутаршысын ойнайды. Басты рөлді сол. Құдай қаласа өздеріңіз келіп көресіздер. Еркебұлан ойнайтын. Күйшіні, иә, басты кейіпкер екеу. Дударшы түркмен, соңғы күйші Еркебұлан, Бекен, Нұрсұлтан. Нұрсұлтан ойнайтын, Құдай қаласы. Бізде енді бірінші екінші састап, шатасып жатқанымыз Еркебұлан, соңғы Нұрсұлтан деген екі жігіт күйшінің рөлінде. Құдай қаласа келіп көрерсіздер деген ойдамыз. Бұл енді жаңағы Нұрнияз ағамыз айтпақшы, осы Әбіш ағамыздың шығармаларын, яғни сырттан халықаралық деңгейде өткізіп жатқан себебіміз сол шығармаларды сыртқы мемлекеттерде таныс болсын, таниды ғой, бірақ дегенмен де сол Әбіш ағамыздың шығармаларын сахналасақ деп осын жаңғыртып жан жаққа дәріптесек деген ойдың ең басты мақсат сол біздің. Ал енді жаңағыдай баға беруге келгенде ертең енді өзің баға беру жағына келген кезде оны көре жатырмыз. Біз өзімнің әріптестеріме өзім баға бермей қойсам деген ойдамын. Енді сырттан да үлкен-үлкен сыншылар келеді, сол кісілер берсе деген ойым бар. Түсінікті. Енді аға, бір минут әңгімемізге өтір қоя тұрайық. Мына ертең Әбіш әлемі фестиваліне қатысты болатын шаралар жалпылама аңдатпа бар, арнайы дайындалған, соған кезек берейік, содан соң студияға қайта ораламыз. Құрметті Ақтау қаласының тұрғындары мен қонақтары, сіздерді қазан айының 11-і 15-і аралығында өтетін заманымыздың заңғар жазушысы Әбіш Кекілбаевтың 80 жылдығына арналған бірінші халықаралық Әбіш әлемі театр фестиваліне шақырамыз. Фестивальда Армения, Грузия, Иран, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркия, Түркменстан елдерінің театр ұжымдары және Қазақстаннан Мұхтар Әуезов атындағы мемлекеттік академиялық драма театры, Жүсіпбек Аймауытов атындағы Павлодар облыстық музыкалық драма театры мен Нұрмұхан Жантөрин атындағы Маңғыстау облыстық музыкалық драма театрларының сахна шеберлері Әбіш Кекілбаев қаламынан туған көркем шығармаларды сахна тілінде сөйлетеді. Қаламгердің аудармасымен қойылған сондай-ақ әлемдік үздік шығармалардың сахналық қойылымдарын тамашалай аласыздар. Өтетін
театрының орнына Нұрмұхан Жантөрин атындағы музыкалық драма театрының сахнасы. Фестивальдің ашылу салтанаты 11 қазан күні кешкі сағат 19:00 теңіз жағалауындағы амфитеатрда болады. Біз сіздерді асыға күтеміз. Бәрекелді. Ана. Аха, әйтеміз. Хабарламаға байланысты жұрт ойлап қалмасын, мына директоры саңа 18 деп атырады. Мына жарнамада 19 ғой ашылу деп. Енді өзгерді. Уақыт сәл өзгеріп жатыр. Біз 18-де деп жатырмыз. Кешкі 6-да. Иә, қонақтардың келуіне байланысты сол 6-да көрермендер жинала берсе болады. Сол ашылуынан кейін мына ұлыққан жолдасыптың тобының үлкен сол фестивальдің ашылуы біткеннен кейін үлкен концерті теңіз жағасында жастар үшін бименен ұласып жаңағы отшашумен әрі қарай жалғасады деп. Бұл туралы әлі күнге дейін ақпарат шықпай отыр. Yeah, тағы бір жаңалық. Тағы да бір жаңалық. Жаңа ондыда болатын, шетпеде болатын концертке осы концерттердің көпшілігіне ашылу салтанатына Тамара Асар, Айгүл Қосанова сияқты біздің өзіміздің өнер тарландары да қатысады. Сосын жерде мынау қазылар алқасы деп атсыздар. Мына Медіғат жаңа айтып жатыр ғой, менің енді ең алғашқы қазылар алқасының мүшесі болып тырнақалды шығарып атқаным деп, бірінші болып деп. Мына Нұркеуін етеуілде мына Каспий жағалау елдерінің фестивалінде бірінші рет қазылыққа шақырдық. Ал мынау Әділ Ахметов те сол бірінші рет қазылар алқасының мүшесі болайын деп тұр. Себебі мынау көпшілік айтады, біздің Маңғыстау театры жастарды тарту жөнінде алдыңғы қатарда, осы қазылар алқасында да жастарды тарту Маңғыстауда бар деп. Мынау үшеуі де осы жас. Әлі жастар қатарында. Жастар қатарында. Енді болашақ осылардікі. Ертең осылар қазылық жасап, осылар сараптама жасамаса, кімдер сараптама жасайды? Әрі актер, әрі театрдың сын көзбен де қарау керек бір жағында. Себебі театрдың көрермен көзбен де қарау керек театрдың ойынына. Көрерменге жетпейтін болса, театр не үшін театр? Дұрыс. Әрине. Сенмен сөйледі дейсің. Иә. Тағы да бір айта кету керек. Күн фестиваль барысында күніне 3 спектакль болып отырады. Сағат 11-де. Күндізгі 11-де, 3-де, кешкі сағат 7-де. 3 күн бойы осы, осы уақытта. Кіру тегін. Бәрекелді. Енді Медіғат аға, Нұрнияз ағаға, жалпылама ертең мінекей жаңағы Асанәлі Әшімпов сахнаға саңлақтар келеді. Өзіміздің жұлдыздарымыз бар, басқа театрлардың жүйріктері бар. Мысалға, солармен қарапайым көрермен тек қана қойылым барысында емес, былай бөлек кездесетін бір мүмкіндік туа ма? Арнайы жаңағыдай көрермендермен кездестіретін бір уақыт, жаңа айтады ғой, фан сектормен деген секілді. Мына біздер енді біздің қазақты кілең айтып жатады ғой, қонақжайлық деп. Шынында да қонақжайлығымыз бар енді. Ол келетін қонақтарға жеке-жеке өзінің бағдарламасы бар. Жеке-жеке бөлінген ұжым бар. Жеке-жеке бөлінген өзіміздің мынау торшыл қауымнан, өзіміздің театрдың ішінен бөлінген адамдарымыз бар. Олар мына Маңғыстаудың, Ақтау қаласының осы қалай деген жерлерін кездестік күтеді. Біздің Қазақстандағы жалғыз теңіз маңдайымыз біткен Маңғыстауда ғой. Әрине. Соны көрсетуге тырысамыз. Соның теңіз жағалауын мынау енді жақсы абаттанғанын көрдіңіздер. Түнгі теңіз жағалауын аралатамыз. Сосын жерде қазір бір катер шығып теңіз такси. Орта тұсына дейін барып қайтып келіп жүр ғой. Иә. Сол катерге мінгіземіз. Сосын сол теңіз жағалауларында жүргенде халықпен кездесемі. Анау теңіз жағалауларында кішкентай театр бар. Амфитеатр бар тұрау 5-ші микрорайонның, 4-ші микрорайонның астында. Иә, иә, иә. Соларда тұрып халықпен кездесу де жоспарлануда. Әртүрлі программа, өлең оқу дегенде нелеріміз бар. Соның барлық халықпен кездесу ғой. Түсінікті. Хабарласқан көрермен бар екен. Қабылдайық.
Түсінікті, рахмет. Ары қарай сұхбатымыз жалғастырайық. Енді ертең Құдай қаласа басталады. Жалпылама үлкен бұрын республикалық алғаш рет өтеді ғой енді. Жан-жақтан қонақтар келіп жатыр. Мына тек қана театр айналасында емес, жаңа қауымға бар зиярат ету мәселесі де айтылды. Сондай-ақ осы фестиваль аясында ұлттық спорттың да жалау желбірейді деп жатыр. Иә. Ал енді спорт жанашырлары қайда бару керек? Спорттық енді мен таза бағдарламасын оны біліп жатырмын. Таза бағдарламасын толық уақытыменен өтетін жерлерін шатастырып адам ғой деп оған аттап өтіп кетіп отқаным рас. Ол жөнінде жеке бір бағдарлама болады шығар. Олар көгілдір экраннан мына ақпарат құралдары арқылы айтылатын болады. Ал енді жаңағы музейдің ашылуында сіздер ойлап қалмаңыз, тек музей ашылады екен деп. Оның ішінде Әбіш ағамыздың арналған екі үлкен бөлме қазір жасақталуда. Жасақталуда. Ол сонда Әбіш ағамыз туралы аңыз, абыз, аға туралы толық мағлұматты сол 10 күні ашылғаннан кейін көруге болады. 10 күні, 11 күні, 12-сі сол бүткіл көрермен, бүткіл халық сол Әбіштің жаңағы Әбіш аға арналған бөлмесіне еркін кіріп шығып өздері көруге болады. Ал менің Әбіш ағамыздың сол музейдің алдында үлкен ескерткіш тұр, оған гүл қойып тағзым ету мәселесі, оның барлығы халықтың өзінің еркінде. Ал спорттық шараларды жаңа айттым ғой енді. Мен дөп басып анық уақытым қазір қатерімде жоқ, сондықтан оны кейін бір тағы да қосымша енді санаулы күндер қалды десе де ертең нақты уақыты белгіленгеннен кейін хабарлама шығады әлеуметтік желілерге. Әрине. Енді Медіғат аға, мына көрермендер де сұрап жатыр. Жалпылама енді осыған дейін Әлиханның аманаты туралы біраз әңгіме айтылды ғой. Тар заман киносы да жарық көрді. Мысалы, кинотеатрлардан бүкіл ел болып көрдік. Жоғары бағаға ие расында бұл фильм. Ал енді алдағы уақытта осы біздің Заңғар тұлғамыз туралы бір фильм түсірілетін болса арнайы. Сол фильмде басты рөлді сомдауға дайынсыз ба өзіңіз? Енді онда ұсыныс келіп отса әрине қабылдайсың, бірақ дегенмен де кино болғаннан кейін көрермен бірінші не күтеді? Ұқсастық күтеді. Түрің ешқандай ұқсалмай, бірақ Заңғар тұлғаны ойнап тұрсаң ертең көрермен сынына қаласың. Сондықтан да мен ойлаймын, егер де кино жағынан осындай ұсыныс болса, актердің де ұқсастығы тығыз байланысты маңызды. Сондықтан да енді басқа бір ақындар болсын, мысалы осыған дейін осы Әлиханның аманатынан кейін қаламгер деген Алматыда сериал түсірген болатынбыз. Сол жерде Олжас Сүлейменовтің жас кезін ойнадым. Ол кезде де басында менде қорқыныш болды, ешқандай ұқсастық жоқ қой деп. Бірақ барған бетте сақал мұртты алып басқа парик кигізген кезде өзім таң қалып қалдым. Грим өзгертеді. Грим өзгертеді. Енді ондай ұсыныстар болып жатса көре жатармыз болашақ. Енді Медіғат, қазір мен өзімнің балам болғасын мақтайын деп жатқан жоқпын. Қазақстандағы белгілі, жастардың арасындағы белгілі киноактер. Шын айту керек. Бұл енді жаңағы Медіғат ұқсастық деп жатыр ғой. Ленинге көп ұқсас төтес жалтырап жатқан адам шабады ғой. Ленинде ойнап жатыр. Париконың барлығын келістіреді. Бірақ та кинода сол гримді көп пайдаланбауға тырысады. Шынайы болу үшін. Шынайы болу үшін. Қалай болғанмен сақалды қалай жаптырсаң да өзіңнің шыққан сақалыңдай болмайды. Қалай жаптырсаң. Оның өзі жөн. Сондықтан мына актерларға мына бір киноның рөлін ойнауда сақал мұртын өсіріп жаңағы табиғи жағына ұқсастық болсын дейтін ұсыныстар түседі. Мысалы үшін жаңағы Асанәлі ағамыз мына еңбек ерін алғанда елбасының қолынан сол еңбек ерін алғанда сақалыменен шықты. Үлкен өсіріңкіреп. Ол кісі өйтіп өсіріп жүрмейді ғой.
ол себебі алдында енді сон киноға түсіп жатқан уақыт. Ал енді сол енді мына еңбегер алам ғой деп қалтты күттіріп тағы да бір жыл сақа шыққанша күттіруге болмайды. Сондықтан мына менің атқа мына сақал қойып мұрт қойып жүретіндері керек уақытта дайын бола қояйыншы дейден дейін. Ал алпыс тауып оңай. Иә, алу оңай, өсіру қиын дейсіз ғой. Ал енді жалпылама біздің сұхбатымызға берілгенде уақыт тәмамдалып қалыпты. 90-ау сөзін топықтай түйінін келтіріп, жалпылама фестивальға қосымша айтылмаған ақпарат қалған жоқ па? Көрермендерге айтар тағы да өзіңіздің сөзіңіз болса. Фестивальдің ашылу салтанатына келіңіздер. Фестивальдің жүру барысында болып жатқан спектакльдерге келіңіздер. Әбіш ағамызға арналған барлық шараларға өтуі, кіруі барлығы да тегін. Соған келуін мына көрермендердің, ел тұрғындарының қатысуын сұрайым. Әрине, түсінікті. Енді бұл біздің Маңғыстауда өтетін бір 4 күндік той десек болады ғой енді. Құдай қаласа, 10-ны күні бастаймыз. Қонақтарымыз келеді. Ары қарай 4 күн бойы жаңағыдай ақындардың несі болады. Мүшайра болады. Мүшайрасы болады. Театр фестивалі болады. Сосын сөзбен саз дейтін бағдарлама болады. Шетпеде. Оған да бірнеше қонақтар күтілуде. Енді ол енді Әбіш ағаның осы болатын шараларын барлығын бір осы бір 40 минуттік шешу мүмкін емес. Себебі біздер театрал болғаннан кейін негізінен театр фестивалін айтып жатырмыз. Ал Мирзат аға? Біз жаңа айтуды ұмытып кетіптік. 11 күні сағат 11-де біз фестивальді ашамыз. Яғни күй шығармасын. Алғашқы болды. Алғашқы болды. Одан кейін сағат 3-те Король Лир. Әбіштің аудармасы. Әбіштің аудармасы. Павлодар қаласы Аймауытов атындағы драма театры. Сахналайды. Содан кейін кешкі сағат 7-де амфитеатры теңіз жағалауында фестивальдің ашылу салтанаты. Барша осы жергілікті тұрғындарға үлкен бір керемет сәті түсіп тұр. Тек қана Қазақстан емес, басқа да мемлекеттердің жақсы-жақсы спектакльдері біздің киелі Жантөрин атындағы театрымыздың сахнасында болады. Сол қалыс қалмаңыздар, келіңіздер, көрермен болыңыздар, күтеміз. Түсінікті, рахмет. Ал енді осы үлкен міндет мойындарыңызға алдыңыздар. Құдай қаласа, бірінші халықаралық дәрежедегі үлкен фестиваль өтеді. Сол абыроймен өтсін. Біздің өзіміздің енді өзімізге тартамыз ғой. Жантөрин атындағы, Нұрмұхан Жантөрин атындағы театрымыз үздіктер қатарынан көрінсін. Ары қарай осы заңғар жазушымыздың шығармаларын, жалпы басқа да алаштың абыздарын осылай насихаттай беріңіздер. Алтын уақыттарыңызды, өзі уақыт жоқ кезде бізде шақырдық. Сіздер де ұсынысымызды жерге тастамай келіп жатсыздар, үлкен алғыс білдіреміз. Ары қарай тек жұмыстарыңыз жандана берсін. Сіздің де жүлдеңіз құтты болсын. Құдай қаласа, жеңісті күндерде жақсы жаңалықтармен жолығайық. Қадірлі көрермен, бүгінгі дүбірлі дүйсенбіге арналған шығарылым осымен тәмам. Тағы да бір қайталап өтейік. Бүгін біз Әбіш әлемі халықаралық фестиваль турасында әңгіме өрбіттік. Құдай қаласа, фестиваль 10-ші қазан күні басталады, 14-ке дейін жалғасады. Театрға байланысты айтылған сағат 11-де, сағат 3-те және кешкі сағат 7-де қойылымдар болады. Ал қандай қойылым болатын, кімдер сахналайтын, оны әлеуметтік желі арқылы біле аласыздар. Сондықтан осы Маңғыстауда өтетін біздің заңғар жазушымыздың 80 жылдық мерейтойына барлығымыз бір ауыздан бір кісідей атсалсайық. Мереке құтты болсын. Келе жатқан келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.